Нуротанны жаңа өзенді қалпына келтіру және мұнайшылардың жұмысқа орналасын бақылауды өз мойнына алды. Бұл туралы бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары Нұрлан Нығматулин мәлім етті. Сондай ақ Нұротан сайлауалды штабының өкілдері Маңғыстау облысының мұнайшыларымен және Ақтау халықаралық теңіз айлағының жұмысшыларымен кездесіп, оларды төл бағдарламаларымен таныстырды. Жаңаөзен халқы қалыпты өмір сүруде. Мұнда қаланы қалпына келтіру жұмыстары қолға алынған. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Жаңаөзенге сапарынан кейін қаладағы жағдай тұрақталып, барлық мекемелер, банк, базар, дүкендер іске қосылды. Президенттің тапсырмасы бойынша Нұр Отан партиясы қаланы қалпына келтіру және мұнайшыларды жұмысқа орналастыру барысын қадағалайтын болады. Жағдай тұрақталды, өте тыныш. Елбасымыз келіп, халқымыздың жағдайын тыңдап кеткеннен кейін магазин бәрі жасады. Қазақстан бойынша өндірілетін мұнайдың 8% осы аймақта өндірілетін қара алтынның 1/3 бөлігі Маңғыстау мұнайгазға тиесілі. Кәсіпорын заманауи технологияларды қолданысқа енгізіп, жұмысшыларды әлеуметтік пакетпен қамтамасыз етуде. Кездесу барысында партияның сайлауалды тұғырнамасымен қатар еліміздің үдемелі индустриялды-инновациялық даму бағдарламасы сөз болды. Мұнайшылар қара алтынды өндіру ісін дамытуға атсалысатындықтарын жеткізді. Біздер жастар елбасымыздың бастамаларын одан ары жалғастырушыларымыз. Сондықтан да бар білімімізбен, бар жігерімізді, қайратымызды еліміздің дамуына жұмсауымыз қажет. Сол себептен барлық мұнайшыларды, соның ішінде жастарды Нұр Отан партиясына дауыс беруге шақырамын. Нұротандықтар Ақтау халықаралық теңіз портының жұмысшыларымен кездесу барысында көлік инфрақұрылымын дамыту арқылы үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасын ойдағыдай жүзеге асыруға болатындығын атап өтті. Бүгінде Каспий жоғары технологиялық терминалы солтүстік бағытта дамуда. Соның есебінен жыл сайын тауар айналымы да артып отыр. Бүгінгі Маңғыстау облысында болған кездесулер көрсеткендей, қазір бұл аймақта жағдай тұрақты, өз қалпына келді. Сонымен бірге Маңғыстау облысының халқы, мұнайшыларды, теңіз спортты қызметкерлерді біздің басты байлығымыз бейбітшілікпен тұрақтылық екенін жақсы түсіне отырып, осы жолда тек қана елбасымыз, Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айналасына бірігу керек деп есептейді. Нұротандықтардың басты мақсаты халықтың бейбітшілік пен молшылықта өмір сүру үшін күресу. Маңғыстаулықтар да партияның бұл бастамасын қолдайды. Гүлмайра Қуатбайқызы, Денис Онищенко, хабар Маңғыстау облысынан.